Жалғастырамыз. Түркістан облысында жаңадан құрылған Сауран ауданында да ауыл әкімдерін сайлау процесі белсенді түрде өтуде. Жібек жолы ауыл округының тұрғындары таң сәрден дауыс беруге асығып, номері 86-шы сайлау учаскісіне ағылып келуде. Сайлаушылар тек ауылдың жағдайын көркейтетін, ел мүддесі үшін қызмет ететін азамат жеңіске жетсе екен дейді. Азаматтық борышын өтеуге келген ауылдағы ағайынмен тілдесіп қайтқан әріптесім Ернұр Бөбейіп тарқатсын. Жаңадан құрылған Сауран ауданында ауыл әкімдерін сайлау қызу түрде өтуде. Жібек жолы ауылдық округі Сауран ауылында 85-ші және 86-шы екі бірдей сайлау учаскесі орналасқан. Мұнда ауыл тұрғындары таңғы сағат 7-ден келіп өз дауыстарын бере алады. Жалпы ауылдық округ бойынша 801 сайлаушы тіркелген. Мұнда сайлауға ауылдың жасы мен кәрісі бір қалмай бәрі атсалысуда. Себебі ол әр қазақстандықтың азаматтық борышы. Ағымдағы жылдың басында құрылған Сауран ауданының тұрғындары ауыл әкімдерін сайлауға білексіп ана кірісіп кеткен. Таңғы 7-ден шымылдығын түрген Жібек жолы ауылдық округінде орналасқан нөмірі 86-шы сайлау учаскесіне ағылған жандардың қарасы көп. Учаскеге кіреберісте дезинфекциялауға арналған заттар орнатылған. Жұрттың дене қызуы өлшеніп, қорғаныш құралдары таратылып жатыр. Сайлау комиссиясының мүшелері мен бақылаушылар сайлаудың талаптарға сай өтуіне барын салуда. Сайлау сағат учаскесі жетті, таңғы жетті ашылды. Біртіндеп адамдар келіп жатыр. Таңертең жетті бірталай адам болған, қазір енді сиретіліп жатыр. Мал жан жайғасын келеді. Сайлау танысы өтіп жатыр. Үш кандидат түсіп жатыр. Ауыл партиясынан, халық партиясынан, Нұр Отаннан. Бағы бабы шапқан көреді маңдайларынан. Сайлау танысы. Бақылаушылар отыр әр партияның қадағалап. Індеттің өршуіне байланысты санитарлық талаптар қатаң сақталған. Нөмірі 86-шы сайлау учаскесі орналасқан Сауран жалпы орта мектебі күні кеше дезинфекциялаудан өткен. Мұнда бүгін 800-ден астам азамат өз таңдауын жасайды деп күтілуде. Осы ауылда туып өскен Перизат Әлімбекова болашаққа зор үмітпен қарайтынын айтып, өз дауысын берді. Осы ауылдың тұрғынымын, өсіп өнгенмін осы ауылда. Мынау әйтер халықтың не дейді? Жағы ауылдық өзіміздің балаларды сайлауға қатысып, өзіміздің үлесімізді қосып атырмыз. Ауылдың жағы неменес жетістіктері бола берсін, мойынна алған міндеттемесін жақсылап атқарып, әкіміміз жақсы жолға қойып, жоқ нәрселердің бәрін іске асырсын деп, әйтеуір балалардың атынан, өзіміздің семьеміздің атынан, дауыс беріп атырмын, жақсы өтсін, бір кісіде атсалысып атырмыз ауылдың адамдары. Сондай ақ сайлау комиссиясының мүшелері сайлауға алғаш рет қатысып отырған Олжан Ержан қызына өздерінің дайындап қойған сыйлықтарын тапсырды. Өзі 18-ге жақында толса да азаматтық борышын орындап, дүйім жұртты сайлауға шақырды. Бұл 18 жасқа толып отырмын. Өзімнің борышымды өтеуге, яғни сайлауға келіп отырмын. Барлық адамдарды сайлауға шақырамын. Айта кетейік, бүгінгі сайлауға екі партия мен өзін өзі ұсынған үш үміткер қатысуда. Жалпы Сауран ауданы Жібек жолы ауылдық округінде 2530 адам тұрса, оның 1163-і дауыс беруге құқылы. Сауран ауданынан Ернұр Бөбеев, Абай Құралбаев, Нышан Байқұлсейіт, жаңалықтар.